Абай ауданының бюджеті соңғы 5 жылда 24 есеге өскен. Бұл туралы аудан әкімі Бұқарбай Парманов бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне берген сұхбаты барысында мәлімдеді. Сондай-ақ негізгі көрсеткіштерге егжей-тегжейлі тоқталған аудан басшысы атқарылған жұмыстарды да айтып өтті. Жылдан жылға өскен бюджет қаржысының басым бөлігі аудандағы инфрақұрылым мәселесін шешуге бағытталған. Нәтижесінде аталмыш аудан халқын таза ауыз сумен қамту көрсеткіші ағымдағы жылы 100%-ға жетеді деп жоспарланса, сапалы электр жарығының жыры да биылғы жылдан қалмай толығымен шешімін таппақ. Ал көгілдір отын мәселесі 91% төңірегін құрайды деп күтілсе, кәріз жүйесінің көрсеткішін біртіндеп жақсарту жолға қойылған. 2021 жылы 785,4 миллиард теңге қаржы қала бойынша болса, 2022 жылы 61 миллиард 800 миллион теңге Абай ауданының еншісінде болып отыр. Инвестиция 32 миллиард теңгеге, құрылыс жұмыстары 3,9 миллиард теңгеге, тұрғын үй 65,300 шаршы метрге, бөлшек сауда 71 миллиард 300 миллион теңгеге өсіп отыр. Бұның барлығы Абай ауданының бүгінде әлеуметтік экономикалық дамуының көрсеткіштерінде болып отыр. Ауданда көше жарығының жағдайы да соңғы жылдары жақсарып келеді. Биылдың өзінде 140 көшеге жарық шамдары орнатылса, аумақты интернет желісімен қамту деңгейі де өскен. Ал ирригациялық арық 21 көшеде жүргізіліп, қар мен жаңбыр маусымына дайын тұр. Аудан басшысының айтуынша, ағымдағы жылы жаңа индустриалды аймақ ашылмақ. Ауданымызда 134 шақырым жолдарымыз бар. Бұның ішінде 125 шақырымды құрайтын көшелеріміз бар. Сонымен қатар магистралдық 28 көше болып 145,4 шақырымды құрайды. Ішкі орамды көше 997 көше 889,3 шақырымды құрайды. Оның ішінде асфальт жолы 651 шақырым, ол 63,4%, тас жолдар 352 көше 34,8%, және топырақ жолдарымыз бар 22 көше ол 2,1%-ді құрап отыр. Жалпы 22 жылы 56 шақырым жол пайдалануға беріледі. Бұл 39 жоба 2,4 миллиард теңге қаржы жұмсалынып отыр. Абай ауданының аумағында орналасқан елді мекендердің басым дені Шалғайдағы шағын аудандар екендігін ескерсек, ондағы жолдың жағдайы біртіндеп жақсарып келеді. Ағымдағы жылы 56,2 шақырым жолға асфальт төселіп, халық қатысатын бюджет жобасы аясында 32 үй ауласы абаттанған. Бұл ретте ойын алаңшаларының көбі қала шетіндегі елді мекендерде орналастырылған. Күнту Арынбек, Гүлнар Асқарқызы, Талғат Елеубеков, Лола Розметова, жаңалықтар.